Басақпарат арна өжімісін жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Бір ауылдың әлеметтік және экономикалық ахуалын оңалтуға 1 миллиард теңгеден астам инвестиция салынды. Павлодар облысы Баянауыл ауданына қарасты Құндыгөл елді мекенінде жолға асфальт төселіп, орта мектеп жөнделіп жатыр. Ескірген ғимаратты толық жаңғыртуға кіріскен мердігер алдағы оқу жылына дейін тапсырамыз деп отыр. Әлкей Марғұлан атындағы Құндыгөл орта мектебінде бұрын оқушы саны 1000-нан асатын. 1989 жылы қолданысқа берілген ғимарат 35 жыл ішінде күрделі жөндеу көрмеген. Ата-аналар балалардың қауіпсіздігіне де алаңдайтын. Мәселені ауыл ел бестігі бағдарламасы аясында шешудің сәті түсті. Оқу ордасын жаңғыртуға бюджеттен 200 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Бір корпус бітіп тұр, мына корпустың осы арқаға тұр. Онда бәрін бітеміз. Осы 25-не дейін бәрін дайындап береміз өздерді. Оқу сырып болмайды. Уақытысында мектепке оқу келеді оқушылар. Өзіміз істегендердің бәрі кепілдігі 3 жыл бар. Ғимарат заманауи білім беру үрдісінің талаптарына сай жасақталады. Мектеп жиһазы мен пән бөлмелеріне қажетті барлық құрал-жабдық орнатылады. Ауылға жаңа серпін берген жобалардың іске асқанына жергілікті тұрғындар да риза. Биыл ауылымыз ауыл ел бесігіне кіріп, мектебіміз, мына мәдениет үйіміз, жолымыз, көше жарығымыз түгелі күрделі жұмыстан өтіп, ауылда жастар жағы тұрақтамайды. Өйткені ауылда енді жұмыс мәселесі қатты жоқ деп ойлаймын. Шеттен енді бір жұмыстар ашылса, онда жастар тартылады деп ойлаймын. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында Құндыгөлде 4 жоба жүзеге асып жатыр. Шалғайдағы ел халқының тұрмыс тіршілігін жақсартуға бюджеттен 600 миллион теңге қаржы бөлінді. Ауыз су жүйесі мен интернет байланысы көшеге жарық тартуды биыл қолға алынған. Көше жарығын бізде жалпы соммасы 74 миллион 346 мың теңге. 215 жарық қойылып, неге енді алла жасса мынау Баянауылдың бірісіне келісім шартқа отырып отырмыз. 2-3 күнде ауылға жарық беріледі. Енді мына жерде енді жолға келсек, 3 шақырымда 180 метр сапасын өздеріңіз көріп отырсыздар, жаңа өткен шығарсыздар. Бұны істеу тапсырылды жолда. Құндыгөлдің тағы бір жағымды жаңалығы ауылда үй салуға кіріскендер бар. Тұрғындар ертеде қалаға қоныс аударғандардың оралып жатқанын айтып отыр. Мансұр Есқожин, Ербол Әбішев, Марат Игіліков, Павлодар облысы, 24 KZ. Еліміздің шығыс өңірінде атом энергетикасына қажетті кадр даярлайды. Өскеменде осы сала бойынша жаңа оқыту жүйесін енгізу жайы талқыланды. Болашақ энергетиктерге білім беру бағдарламасын ұлттық ядролық орталық физиктері, жергілікті жоғарғы оқу орындары мен металлургиялық зауыт өкілдері бірлесіп дайындайды. Қазір қазақстандық бірнеше ядролық физик Ресейдегі атом реакторларында қызмет етеді. Өскемендегі техникалық университет студенттері халықаралық үлгідегі диплом алу мүмкіндігіне ие. Сондықтан елімізде атом электростанциясы салынатын болса, инженер мамандардан тапшылық болмайды, дейді техника ғылымдарының кандидаты профессор Сәуле Рахметуллина. Келесі жылдан бастап біз және ядролық химияны қосамыз, және басқа да білім беру бағдарламалардың енді кеңейтеміз. Өйткені өздеріңіз білесіздер, қазір енді қоғамдық енді обсуждение деп айтады ғой, коллегиальное обсуждение өтті. Енді осы референдум өткізу, егер онда шешім қабылданса, мамандар өте керек болады осы бағыт бойынша. Елдіктің берік тірегі саналатын энергетика қауіпсіздігінің маңызы зор. Себебі электр энергиясы болмаса, кез келген саланың жұмысы тоқтайды. Дәстүрлі және баламалы энергия көздері мәселені шеше ала ма? Осы және өзге де сұрақтарға ұлттық ядролық орталығы директорының орынбасары Ерболат Қоянбаев жауап береді. Ерболат мырза, амансыз ба? Бізді естіп ба? Қазіргі заманауи технологиялар энергияны көп қажет етеді. Бұл еліміздің ғана емес, әлемдегі өзекті мәселелердің бірі. Энергия тапшылығын дәстүрлі немесе баламалы қуат көздері шеше ала ма? Қазіргі кезде дұрыс айттыңыз, электр энергиясының тапшылық көрініп жатыр, жылдан жылға өсіп жатыр. Станциялар өкінішке орай қазіргі уақытта тозған, сондықтан жаңа электр генерациялар көздері қажет. Жаһандық климат генерация көзі ретінде тек атом электр станциясын ғана қарастырған жөн. Жаңағы баламалы электр станциялар, олар табиғаттың күштеріне тәуелді генерация көздері болғандықтан оны базалық ретінде қарастыра алмаймыз өкінішке орай. Атом электр станциясының тұрақты жұмыс істеу мерзімі мен қауіпсіздігі көпшілікті алаңдатып отырғаны рас. Қазіргі АЭС қауіпті ме?
Заманауи атом электростанциялары жобалау сатысында қауіпсіздікке өте көп көңіл бөлінген болатын. Барлық тарихта болған инциденттер мен аварияларды ескере отырып жобаланған. Сондықтан авариялық жағдайда атом электростанциясы қазіргі атом электростанциялары оператордың қажетінсіз өзіндік реакторды қауіпсіз жағдайға келтіре алады. Ол үшін реакторды активті және ауыр авария болу ықтималдылығы 10 миллион жылға бір оқиға. Ал реакторлардың проектілік жұмыс істеу мерзімі 60 жыл және 100 жылға дейін созылуы мүмкіншілігі бар. Енді мәселені көптен бері зерттеп жүрген маман ретінде жылу электростанциялары табиғи радиоактивті заттарды АЭС-пен салыстырғанда көбірек бөледі дейді. Осы қаншалықты рас? Енді атом генерациясы жылу электростанциясынан қарағанда қоршаған ортаға ықпал етеді ғой. Мысалға жылу электростанциясы 1,5 мың тонна күл шығарады екен. Ауаға 7 миллион тоннаға дейін көмір қышқыл газын шығарады. Сонымен қатар күлдің ішінде 400 тоннаға дейін кадмий, цезий, сынап, күкірт, мышьяк сияқты зиянды материалдар болады ғой. Сондықтан ал атом электростанциясы 1 гигаватт электроэнергиядан 50 текше метр ғана радиоактивті қалдық шығарады. 50 текше метр деген біз енді бәріміз көп пәтерлі үйде тұрамыз ғой, күніне екі күнде бір енді бір шелек мусор шығады. Вот осы 50 текше метр 9 этаж үйдің шығаратын мусор ғой шелекпен. 50 текше метр бар жоғы. Ал енді оның жанында 1,5 тонна күл деген енді көріп отырсыздар ғой, жылу электростанцияларының жылына қаншама күл шығаратын. Енді АЭС салудың қандай экономикалық пайдасы бар екен, осыған да тоқталып өтсеңіз? Енді атом электростанциясын салу бұл жаңа өндіріс қой, энергетикалық көз, технологиялық интеллектуалды энергия көзі. Сондықтан бұл жалпы көп экономикаға қатты әсер етеді. Мысалға салу кезінде 8 мың адамға дейін жұмыс орындар пайда болады. Реакторды қосылған іске қосқаннан кейін 2 мың адам жұмыс істейді. Социалдық жағынан, экономикалық жағынан бұл инвестицияны жаңа. Сонымен қатар негізгі бұл мәселе, менің ойымша, бұл жоғары технологиялық сала болғаннан кейін бұл халықтың ертеңгі болашақ ұрпақтың интеллектуалды дамуына бір үлкен серпін әсер етеді деп ойлаймын. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған ұлттық ядролық орталығы директорының орынбасары Ерболат Қоянбаев. Хабарымызды жалғастырсақ. Хабарымызды жалғастырамыз. Израиль әскері Ливанды әуеден соққылады. Хизболла нысандарына шабуылдаған. Бұл туралы Израиль тарабы хабарлады. Айтуларынша, кейінгі 10 ай ішінде Хизболла еврей еліне 6,5 мыңнан аса реактивті снаряд пен жарылғыш заттарды бар дрон ұшырған. Өз кезегінде Израиль жауап қайтаруға көшкен. Осыған байланысты Израильде 48 сағатқа төтенше жағдай жарияланды. Алдағы уақытта қауіпсіздік кеңесі шұғыл отырыс өткізуі тиіс. Телеграм мессенджерінің негізін қалаушы Павел Дуров Парижде қамауға алынды. Ол өзінің жеке ұшағымен Ле Бурже әуежайында қонғанда тұтқындалған. Кәсіпкер Францияда іздеуде жүргендердің тізімінде болған. Француз құқық қорғаушылары қылмыскерлер әлеуметтік желіні есірткі айналымы және өзге де қылмыс түрлерінің жасалуына негізгі платформа ретінде пайдаланған дейді. Ал Дуров осы телеграмда заңға қайшы келекетін әрекеттерді шектемей, құқық қорғау органдарымен бірге жұмыс істеуден бас тартқан үшін күдікке ілінген. Миллиардер 2021 жылы Франция азаматтығын алғандықтан өзге елге экстрадициялау екіталай. ТФ1 телеарнасының хабарлауынша Дуров жақын арада сот алдында жауап береді. Ол 20 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Франциядағы Ресей елшілігі мән-жайды анықтау үшін қажетті іс-шараларды қабылдаған. Ал Илон Маск өзінің X әлеуметтік желісінде бұл сөз бостандығын шектеу екені туралы жазба қалдырды. Оқиға нарықтағы жағдайға да әсер етті. Сөйтіп кәсіпкермен құрылған Тоткоин криптовалютасы шамамен 15% құлдыраған. Айта кеткен жөн, әлемде Telegram қолданушыларының саны 900 миллионнан асады. Сарапшылар әлеметтік желіде сақталатын маңызды ақпаратты шығарып алуға шақырып отыр. Өйткені кез келген сәтте серверлердің жұмысы шектелуі мүмкін екенін ескертеді.
Ұлыбританияның Стокмандевилл ауданында паралимпиадалау жағылды. Оны британ паралимпиадашылары Хелен Рейнсфорд пен Грегор Эван тұтындырды. Жалпы салтанатты шараға 250 қонақ қатысты. Соның ішінде Халықаралық паралимпиада комитетінің президенті Эндрю Парсонс бар. Енді алауды Францияның астанасы Парижге жеткізеді. Паралимпиада ойындары 28 тамыз бен 9 қыркүйек аралығында өтеді. Өзбек Гагайны атанған қазақ суретшісі Орал Таңсықбаевтың туғанына биыл 120 жыл. Ол Өзбекстан бейнелеу өнері мектебін қайта құрған тұлғалардың бірі. Ташкентте дүниеге келіп өмірінің көп бөлігін сол жерде өткізген. Суретші классика, халықтық өнер, батыс еуропалық авангард үлгілерімен жұмыс істеп, қазақ пен өзбек даласын көркем табиғатын қылғалам қуатымен таныта білді. Көршілес астанасында қазір Орал Таңсықбаев атындағы музей бар. Әбілхан Қастеевтің замандасы болған даңқты суретші жайлы Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаев әңгімелейді. Мы смотрим фотографию, где Таңсықбаев вместе со своим коллегой, другом Костеевым, художником. Әбілхан Қастеев секілді есімі елге мәшһүр суретші Орал Таңсықбаев бұл үйде 7 жыл тұрғаны. 1967 жылы Ташкентте болған жер сілкінісінен кейін осында көшіп келеді. Бір кездердегі баспанасы қазір тарихи мәдени орынға айналып отыр. Қылғалам шеберінің тұтынған заттары сол күйі сақталып, келушілер назарына ұсынылған. КСРО халық суретшісінің 150-ге жуық еңбегі қабырғада ілулі тұр. Музейімізге жергілікті ғана емес, шетелдік саяхатшылар да келеді. Мәселен, Англия, Франция, Германиядан елімізге арнайы атпасын тіреген туристер мұндай орындарға ерекше қызығушылық танытады. Олар Орал Таңсықбаевтың жұмыстарымен тікелей танысып, осындай ұйымдастырылған басқа да көрмелерді тамашалайды. Өзбек жерінде туған қазақ баласы көкжайлауды, әсем табиғатты шебер суреттейтін, яғни оның негізгі еңбектері пейзаж жанрында жазылғаны. Классика, халықтық өнер, батыс еуропалық авангард үлгілерімен жұмыс істеп, тарихи отаны Қазақстан жайлы да біраз туындыны жарыққа шығарады. Одан бөлек Алматының опера және балет театрында еңбек етіп, 1938 жылы қойылғаны. Қалқаман Мамыр атты алғашқы қазақ балетіне арнап костюм үлгілерін жасайды. В творчестве художника они присутствуют. Орал Таңсықбаевтың жұмыстарында табиғатқа ерекше екпін жасалған. Ол қоршаған ортаға үнемі таңданыспен қараған. Оның шығармашылығына Гоген, Сезан сынды атақты суретшілер әсер етті. Бастапқыда солардың жолымен жүріп, кейін өзіндік сүрлеу сала білді. Сол арқылы кескіндеме өнерінің жүйрігі ретінде танылды. Ал біз тұрған музей 43 жыл бұрын ашылған. Шағын мұражайлардың ішінде алғаш болып құрылған. Орал Таңсықбаев Елизавета Яковлевнамен 42 жасында отау құрған. Ол тұрған үйдің музейге айналуына өмірлік серігі бастамашы болыпты. Ал 90 жылдығында бұл жерден тағы 2 қабатты галерея ашылған. Қазір музейде түрлі мәдени шаралар өткізіліп тұрады. Суретші 1974 жылы Нөкіс қаласына кезекті көрмесін ашуға барғанда денсаулығы сыр беріп көз жұмғаны. Өзбекстан бейнелеу өнері мектебін қалыптастырған тұлғаны көрші ел ерекше құрметтейді. Әрі туыстас халықтар арасын мәдени һәм рухани байланыстырып тұрған қайраткер ретінде дәріптейді. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Ташкенттен. Хабарымыздың соңында орайына қатысты мәлімет. Бүгін елдің басым бөлігінде тұрақсыз күн райы сақталады. Жаңбыр жауып, найзағай ойнайды. Солтүстікте жел күшейіп, бұршақ жауы ықтимал. Әсіресе шығыс, орталық Қазақстанда қатты жаңбыр жауады. Ал елдің оңтүстігінде күн ашық, жауын шашынсыз болады деп хабарлайды Қазгидромет. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа арна қосылып болсын.